Жады зерттеулерінің аясында сан алуан тұжырымдарды және әдістерді пайдалана отырып, әртүрлі зерттеу пәндері сараланған еңбектердің көптігіне қарамастан 1990 жылдары жады зерттеулері дағдарысқа ұшырады. Ол бүгінгі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Жады дағдарысының бұл кезеңін үшінші кезең деп атайды, немесе жады зерттеулерінің үшінші толқыны деп аталады. Бұл кезеңде зерттеушілер жады зерттеулерінің ішкі құрылымына, теориялық қайта ұғынылуына, сонымен қатар жады зерттеулеріндегі әдіснамалық мәселелердің шешімін іздеуге кіріседі. Заманауи америкалық зерттеуші Бальби Зелезер қазіргі таңдағы жады зерттеулеріндегі перспективаларға назар аудара отырып, ұжымдық жадының индивидуалдық жадыға қарама-қарсы түсіндірілетінін айтты. Осы орайда оның назар аударатын нәрсесі не нәрсенің жады емес, керісінше қандай заттар немесе нәрселер, естеліктер жадыға айналмайтындығы туралы пайымдаулардың әдіснамасына назар аудару қажеттігін ескертті. Бальби Зелезер жады зерттеулерінің қарқынды дамып және бірден алып алаңға айналғандығын айтады, және бұл екі проблеманы туындатты. Біріншісі зерттеу пәнінің анық болмауы, екіншісі айқын концепцияның болмауы. Бұл парадокс. Дегенмен бұл парадокс қазіргі таңдағы жады зерттеулеріне тиімді нәрсе. Дегенмен бұл жады зерттеулерінің де кемшіліктерін көрсетеді. Біріншіден қарқындылықты баяулату, екіншіден фокусты тарылту. Ал жады үшін ең қажетті сипат бұл өткен тарихи оқиғалар туралы балама перспективалық алаңдарды кеңейту. Кең ойлап, тар әрекет етуге болмай ма? Яғни, ұжымдық жады, табиғаты ұжымдық жады болатын. Әлеуметтік жадыны біртекті болуы міндетті емес. Ғалымның айтуынша, барлығымызда өткен шақтың әртүрлі контекстіндегі нарративтерде өмір сүретін, тарихта әрекет ете алатын ғылымды қалыптастыра аламыз. Оған мүмкіндік бар. Бұл мүмкіндіктің өзегі жады зерттеулеріне қатысты. Жадыны қоршаған ортамен байланыстыратын, жадыны ұдайы өндірудің алғышарттарын анықтау. Жады зерттеулері алаңының бөлшектелгенін көрсеткен Алан Конфина жады тақырыбына негізделген зерттеулерді саралап, теориядан гөрі практикалық тұрғыда қолданылатын жады ұғымының қазіргі таңдағы ортақ теориялық түсініктің болмауы, әдіснаманың жоқтығы, сонымен қатар осы саладағы зерттеулердің нәтижесі сипаттаушы және болжамды болуына алып келгенін айтады. Жады зерттеулері саласында әдіс пен теорияны сыни ұғыну, сала түйткілдері, тұжырымдар мен объектілері жүйелі бағалау жетіспейді. Мұның барлығы қазіргі таңда зерттеу тақырыптарымен ғана анықталады. Алан Конфинаның пікірінше, ғалымдар жадының конструкциялау процесін сипаттау барысында жады қызмет ететін қоғамды есепке алмайды. Мысалы, бір тарихи оқиғадағы бәсекелес балама нұсқаларды сипаттау барысында осындай репрезентациялардың шиеленісі қоғамды ыдыратпайтындығы туралы ешкім зерттеу жүргізбейді. Екіншісі, керісінше, жадыдағы естеліктер қарама қайшылықтары ескерілмейді де, жады ортақ, бірегей, гомогенді құбылыс ретінде ғана ұсынылады. Алан Конфина жады зерттеулерін қарастыру барысында мәдениет тарихын сынайды. Сын екі бағытта жүргізіледі. Біріншісі, жады зерттеулерінде мәдениет алаңын кеңейтудің орнына оны саясат пен идеологияға тәуелді етіп қою қаупі. Екіншісін, бұл мәдениет әлі де болса нақты анықтамасы берілмеген жады ұғымымен теңестіру қаупі. Осы орайда жадының символдық көрінісі мен саяси мәнінің бар екендігі сөзсіз мойындалады. Дегенмен, егер ұжымдық жады әлеуметтік айырбас пен символдық репрезентацияның жаһандық желісінде орналаспайтын болса, онда ол өзінің түсіндіру қабілетінен айырылады. Сондықтан да жады тарихын жазу маңызды. Ал жады тарихы бұл адамдар қай уақыттан бастап және не себепті өткенге мән мағына бере бастағанын анықтауға мүмкіндік беретін әдіснамалық перспектива. Вольфганг Штайнер өз еңбегінде жады саласындағы зерттеу санының артуы мәдениет тарихына бетбұрысты күшейткенімен,
Зерттеу нәтижелерінде ұжымдық жадының процесін сипаттауда концепциялық және әдіснамалық жетістіктердің жоқтығын айтады. Жұмыстардың басым бөлігі нақты бір тарихи оқиғаларды хронологиялық, географиялық немесе медиа кеңістіктегі репрезентациясына бағытталғанын, ал осы репрезентацияларды кім және қандай аудитория үшін әзірлегенін зерттеу мәселелері қарастырылмаған. Бұдан шығудың жалғыз жолы ұжымдық жадыны дәстүрлі тұрақты мәдениеттердің, жады өндірушісінің жасампаздығын, жады тұтынушыларының мүдделерінен қосылған мәдени өндіріс пен тұтынудың күрделі процесі ретінде қарастыруды ұсынады. Роджерс Брубейкер жады зерттеулеріне тағылатын айыптарды нақтылады. Біріншісі, барлық тарихи оқиғалардың бейнесі ретінде кең талқыланатын жады мен ешқандай жалпылауларды қабылдамайтын жеке кейстер сияқты екі полюстың арасындағы қақ ортаны табу. Яғни Роберт Мертонның ұсынған орта деңгейлі теориясына негізделу. Екінші айып, мәдени жадыны қарастыру барысында радикалды конструктивизмнен бас тарту. Үшіншісі, әлеуметтік саяси құбылыстарды талқылау барысында, оларды түсіндіру барысында мәдени жады рөлін әсірелемеу. Осы мәселелерді шешу үшін Джеффри Олик пен Джойс Робинс қазіргі таңдағы әлеуметтік жадыны өткен шақ образдарын сақтау мен оны әрі қарай ұдайы өндіруге бағытталған әлеуметтік практикалардың жиынтығы ретінде қарастыруды ұсынады. Джеффри Олик әрі қарай жады зерттеулерінің әдіснамасын дамыта отырып, өзінің процестік реляциялық нұсқасын негіздейді. Ол жады фигурациялармен байланысты. Яғни мемлекет монументтік тарихқа негізделе отырып, бірегей, ортақ сәйкестенуді қалыптастыру арқылы өзінің билігін сақтап қалуға тырысады да, жадыға қатысты 4 постулатқа негізделеді. Жады біреу, ол ортақ, қоғамда жадыға қатысты консенсус орнаған. Немесе оны мемлекет, билік, мүдделі топтар күштеп, мәжбүрлеп таныған. Екіншісі, жады репрезентация емес. Жады тек қана өткен шақтың көрінісі ғана. Үшіншісі, процесс не әрекет деп қарастыруға болмайды. Ол материалдық құндылықтардан көрініс тапқан, не солармен символданатын зат қана. Төртіншісі, мәдениеттің басқа құрамдас бөлігінен оқшауланған құбылыс ретінде қарастырылады. Джеффри Олик процестік реляциялық әдіснамасының аясында өзінің 4 постулатын ұсынады. Алғашқысы алаң. Әлеуметтанушы Пьер Бурдьенің идеяларына сүйенсек, күрделі дифференциацияланған қоғамдардың әлеуметтік кеңістіктерінде микрокосмостар болады. Бұл алаңдар. Әр алаң өзінің ішкі құрылымы, шекаралары үшін ғана емес, сонымен қатар басқа алаңдардағы иерархиялық қарым-қатынас үшін де күреседі. Олар билік алаңына ықпал ете алады. Билік алаңының қайта құрылымдануы алаңдардағы иерархиялық байланыстардың да өзгеруіне алып келеді. Сондықтан да қай алаңның нарративі басым, қоғамдық алаңда сол ұжымдық жадым үстемдік етеді. Екіншісі, жады тасымал құралы. Мемезистік ұқсастық, репрезентацияны талап ету. Жады бұл өткен оқиғалардың қоймасы. Ал еске алу процесі бұл өткен шаққа қол жеткізудің маңызды әдісі ғана. Үшінші постулат жанр. Яғни жады уақыт аралығында созылатын және қайта өндірілетін процесс. Осы тұрғыда процесс әртүрлі контекстте орын алуы мүмкін. Бағытталған объектісі, мақсаты, немесе сонымен қатар әртүрлі контексттерге қарай ол үнемі әртүрлі жағдайда, әртүрлі бағытта, әртүрлі нарративте қайта өндіріліп отырады. Осы тұрғыда жадының формалары да әртүрлі болады. Джеффри Олик ұсынған 4-ші постулат профиль. Яғни жадыны әлеуметтік, экономикалық, саяси құбылыстармен қатар тәуелсіз айнымалы ретінде қарастырмау. Себебі жады бір уақытта себеп және салдар.
Яғни ұжымдық жадыны қарастыру барысында оны міндетті түрде қоғамдағы басқа да трансформациялар мен өзгерістермен байланыста талдау қажет. Жады зерттеулерінің әдіснамасы мәселесіндегі соңғы ізденістер Аникиннің есімімен тікелей байланысты. Ол кеңістіктік әдіснаманы әрі қарай жетілдірді. Кеңістіктік әдіснама аясында желі, ағым, динамика ұғымдарына қатысты концепцияларды қайта қарастыру қажеттігін айтады. Фронтир категориясын қайта ұғыну керек дейді. Осы тұрғыда желілерге қатысты Бруно Латурдың акторлық желілік теориясына негізделеді. Джон Уридің мобильділіктер ұғымына және ағымдар ұғымын негізге алады. Бұл жаңа бастама. Енді ғана негізін қаланып келе жатқан бастама. Алайда Аникин Джеффри Олихтің ұсынған процестік реляциялық әдіснамасын жоққа шығармайды. Ол осы әдіснаманы толықтыру, қазіргі заманғы қоғамдағы орын алған өзгерістердің негізіндегі әдіснамаға қажетті нәрселерді де жаңаша енгізу. Дегенмен, қазіргі таңда жады зерттеулеріне ортақ әдіснама қажет емес дейтін ғалымдар да бар. Кейбірінің пікірінше, жады зерттеулері саяхаттаушы концепцияларының мекені. Жады зерттеулерінің пәнаралық болуы, полипәндік болуы бұл жады зерттеулеріндегі әдіснаманың да әртүрлігіне алып келеді. Осылайша, жады зерттеулеріндегі әдіснаманың көп болуы бұл memory studies'тің артықшылығы.